әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Асылды тот баспайтыны сияқты, әу баста тілі Алла деп шығып, ана сүтімен даналыққа ғанып өсіп, жасынан медреседе білім алып, халықтың тұлғасына айналғандар қаншама. Олар тарихта өз ғасырының ғұламасы атанып қана қоймай, мың жылдық мұралар қалдырды. Қазақ жеріндегі мектеп медреселердің дамып, тарих аренасына шыға бастаған тұсын шартты түрде 19-шы ғасыр, 20-шы ғасырдың басы деуге болады. Бұл кездегі ақын жазушы зиялылардың бәрі дерлік медреседе суарылып, азаматтық көзқарасы қалыптасқан ел ғамын жейтін қайраткер дәрежесіне жетті. Олардың қатарында Абай бастаған сүт қаймақтың бәрі бар. Енді медреселер тарихына сүңгісек, шыңырауға бірақ түсеміз. Көп енді. Біздің мақсат діни оқу орындарының маңыз қасиетін түсіндіре кету болатын. Тәуелсіз ел болып, дін бостандығын алғанымызға міне 27 жыл. Осы уақыт аралығында Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы құзырында 2300-ден астам мешіт, 9 медресе, 3 қариларды дайында орталығы мен 1 ислам университеті бой көтерді. Діни білімге ұмтылғандардың қарасы артты. Алайда әлі де халықтың діни сауатын ашатын, ақ пен қараны ажырататын білімді имамдар мен діни мамандар қажет ақ. Міне, сол мамандарды өзімізде даярлауға толық мүмкіндігіміз бар. Құдайға шүкір. Құран үйрететін, араб тілін оқытатын, ана тілімізде шариғатты жіліктеп беретін ұстаздарымыз да көбейді. Соңғы 10 жылдың ішінде Қазақстанда 9 медресе бой көтергенін айттық. Солардың ең алғашқысы Астана медресесі. Ол Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігі мен Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының бекіткен оқу бағдарламасы бойынша жүйелі жұмыс істеп келеді. Армысыздар көрермен, арнада Арайлы Астана, мен Арлан Заданов. Бүгін біз елордадағы қос медресені тілге тиек қылып, Қазақстандағы оқу ошақтарының әлеуеті жайында сөз қылмақпыз. Астана медресесіне төтесінен тартайық. Аталмыш оқу орнына кәсіптік білім беру мекемесі болғасын, бұл жерде діни біліммен қатар мемлекеттік білім беру стандартында көрсетілген жалпы гуманитарлық, әлеуметтік экономикалық, кәсіптік, арнайы және факультативтік пәндерде оқытылады. Медресенің оқу корпусы мен жатақхана ғимаратына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп, қажетті жиһаз жабдық пен техникалық құралдармен қамтамасыз етілген. Медреселердің жалпы шығындары, ұстаздардың айлығы, медресенің жалпы шығыны және шәкірттердің тамақтануы ол ешқай бір жерден арнайы келіп тұрған қаражат емес. Осы Қазақстандағы жалпы мұсылман бауыр ағайындарымыздың демеушілік қаражаттарымен бұл медреселердің барлығы толық Қазақстандағы 9 медресе сол қаражаттармен демеушілікпен ұсталып тұрады. Медресеміздің жатақханасы 3 қабаттан тұрады. Орналасуында 150 адамдық асханасы бар. Арнайы шәкірттерге 3 мезгіл сонда жатады. Және де 3 мезгіл яғни сонда тамақ беріледі, ас беріледі. Және де осы жатақханамызда арнайы мәжіліс залы орналасқан. Және де кітапхана, медресеміздің кітапханасы да осы үшінші қабатында медресеміздің кітапханасы орналасқан. Өзіміздің бекітілген дәрігеріміз бар, оның арнайы кабинеті бар, барлық жабдықтары қамтамасыз етілген. Астана медресесінің бірінші курс шәкірттері араб тілі грамматикасын толық меңгеріп, арабша оқуды үйренеді. Және шариғат мәселелері бойынша бастауыш деңгейде білім алады. Ал екінші және үшінші курста діни әдебиеттерді түпнұсқадан оқи бастайды. Алғыр студенттерге кешкі уақыттарда қосымша сабақтар жүргізіледі. Шәкірттер медреседе жатып оқиды. Жатақханасы тегін, күнделікті 5 уақыт намазын Нұр Астана орталық мешітінде жамағатпен атқарады. Тәртіп қатаң, сабақ оқымайтын немесе тәртіпке бағынбайтын студент оқудан шығарылады. Елбасының өзінің тікелей тапсырмасы бар екен. Және діни басқарманың, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының төрағасының бас мүфтидің де алдағы оқу мақсаттарының бірі осы Астана қаласынан бір үлкен діни білім ордасын ашсақ деген ниет бар. Иншалла сол жерде жаңағы оның дәрежесі жаңағы Түркия мемлекетіндегі хасикиден кем болмау керек деген. Жалпы медреседен кейінгі жақсы үздік алғыр балаларды алып
сондай бір дәрежеде оқытсақ деген алдында мақсаттар бар. Египет мемлекетімен келісім шарт бар. Олардың жылдағы жаңағы ұстаз жіберіп тұруы. Аль-Асхар университетінен арнайы бізде келісім шартымыз бар. Ұстаздар жіберетін басқармамен Аль-Асхар университетінің арасындағы келісім шарт бар. Жалпы бізде Астанада қазіргі уақытта екі араб ұстазымыз бар. Екеуі де 30 параны толық жаттаған қари, хафиз адамдар. Оқуды бітіргендер бұл жерде мемлекеттік үлгідегі диплом алады. Қызыл дипломды Құраннан кемінде 4-5 пара жаттаған арабша кітаптарды өз бетімен оқи алатын тәртіпті де үлгілі студенттер алады. Олар келешекте еліміздің мешіттерінде қызмет етеді, немесе жоғары оқу орнында әрмен қарай білімін шыңдайды. Жердің жүзін дәл тауып, ешбір дін жоқ орныққан, бәрінде де бар қауіп, дін көбейді сондықтан дейді Шәкәрім бабамыз. Осы күні дінге қатысты біраз шиеленістер мен даудамайдың белең алып бара жатқаны жасырын емес. Сондықтан түрлі ағымның жетегінде кетіп қалмау үшін. Және шетелде діни білім алуға кемінде медреседен бастауыш діни білімі бар. Дұрыс сенімі қалыптасқан және араб тілін меңгерген азаматтар баруы тиіс дейді осындағы ұстаздар. Бұларға толеранттық көзқарасты үйретеміз. Өйткені біздің қоғам зайырлы қоғам, сол себептен де зайырлы қоғам болғаннан кейін сол қоғамымыздағы өзге дін өкілдерімен, тіпті дін ұстанбайтын болса да өзге ұлт өкілдерімен жаңағы жақсы қарым-қатынаста болу, солармен тіл табыса білу осы мәселелерді жеткізіп үйретуге тырысамыз. Әрбір оқушы оқуын жалғастырғысы келеді, бірақ дінге, елге қызмет етуден ұмытпаған жөн. Елдегі көп мешіттерде имамдардың жетіспейтіндігін, қызмет етудің қажеттігін біз үнемі шәкірттеріміздің құлақтарына құйып отырамыз дейді мұғалімдер. Діни басқарма медресе түлектерін барынша орталықтарға немесе өзінің туған жеріне жіберуге тырысады. Сондықтан болар, олардың 90% қызметтерінде тұрақтап қалады екен. Мектеп табалдырығын аттағалы тұрған бала алдында үлкен бір таңдау болады. Яғни қандай таңдау? Ол қай мамандықта оқимын, яғни қайда түсемін, қай университетке, қай колледжге түсемін деген үлкен бір таңдау тұрады. Сол мысалы кейбір балалар басқа салаларды таңдайды, медицина саласын таңдайды, әскери саласын таңдайды, кейін сауда саттық саласын таңдайды. Бірақ мен өзім таңдауым жасадым. Бұл таңдау ол яғни алланың дінін, алланың жолын тану. Ең бастысы ұстаздар әдемі мінез құлыққа үйретті, яғни әдемі ақлаққа үйретті. Мысалы, әке шешеңе қандай қарым-қатынаста болу керексің, туысқандарға, мұсылман бауырларына қандай қарым-қатынаста болу керексің, ұстаздарға деген қандай құрметті үйретті. Мысалы, отбасында қандай қалай асырау керектігін үйретті. Кейін, яғни отбасында балаларына қандай тәрбие беру керектігін бәрін осыны үйретті. Осының бәрін осы медреседе мен үйретті. Медресе Алланың нұры жауған имандылықтың мекені іспетті. Бұл Алланың кемел мұсылман болам деушілерге берген нығметі деп білдік. Бабалар аузындағы сертім Құранда деген сөздің өзінен қазақтың бұл кітапты қаншалықты ұлықтағанын аңғару қиын емес. Саналы ғұмырын Құран сазымен өрнектеген жандар қазақ таласында аз болмаған. Хабарымыздың ендігі бөлігі бабалар жолының сұрабын жалғап, қасиетті Құранның әрбір қарпінен сауап теруге ниетті жандарды бір жерге үйістіріп отырған шаңырақ қарын алмақ. Пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, кеудесінде Құраннан ештеңе болмаған адам қаңырап тұрған үйге ұқсайды деген. Алланың ұлық нығметі мен айрықша аманатын арқалайтын азаматтар тәрбиелейтін орталық 2010 жылдан жұмыс істеп келеді. Астана қаласы Целиноград ауданы Қосшы ауылында орналасқан республикалық қарилар даярлау орталығының тыныс тіршілігімен де танысамыз бүгін. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы Республикалық Ислами діни бірлестігінің Қауам ад-Дин әл-Итқани әл-Фараби әт-Түркістани Республикалық қарилар даярлау орталығы орта кәсіптік білім беру деңгейіндегі 7 және 10 қырағатты меңгерген қарилар даярлайтын діни оқу орны. Статистика комитеті көршілес елдермен салыстырғанда біздің елімізде қарилар анағұрлым аз екенін айтады. Шамамен 400-дей. Өзбекстан мен Тәжікстанды айтпағанда Қырғызстанда 3000-нан аса хафиз бар екенін ескерсек, бұл көрсеткіш көңіл қуанта қоймайды. Дегенмен дін мамандары қарилар саны мен қарилық мектептің қалыптасуы екі басқа дүние. Қазақ даласына ислам діні келгелі ұлы дала қарисіз болды десек, тарихқа қиянат жасағанымыз дейді. Совет үкіметінің 70 жылдық сол аралықта тек қана тоқтап қалғаны болмаса, сол бұрын оқыған қарилерді біз көзін көргенбіз. Осы Құран жолына түсуге мен себепкер болған біздің Хабибулла қары деген
құдамыз. Ол мынау революциядан бұрын оқыған, бұрын революциядан бұрын қары болған, Совет үкіметінен бұрын. Сол қарылардың бір шет жағасын біз көргеміз. Бұрхан қары, Шамырза қары, Әбубәкір қары. Әбубәкір қары осы қазақтың өзі жетімдер ұрығынан шыққан, өте мықты қари болған. Біздің енді мынау зиялыларымыздың ішінде де мысалы Сұлтан Махмұт Торайғыровтың өзі бірнеше пара жаттаған дейді. Қарилар даярлау орталығы ашылысымен-ақ Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төралқа мәжілісінің шешімі бойынша тұңғыш директор болып Қари Садуақас Олжабаев тағайындалды. Бүгінгі таңда орталық базасында 50 шақты, Ақмола облысына қарасты Сабынды ауылында орналасқан дайындық курсында да 50-ден астам шәкірт дайындалуда. Орталықта бекітілген бағдарламаға сәйкес Құран тәпсірі, тәджвид, ақида, хадис секілді пәндер оқытылады. Сонымен қатар жалпы бағдарламалар ішінде құқықтық негіздері мен ислам ақидасы оқытылады. Оқушылар бағдарламаны игеру дәрежесіне қарай 4 топқа бөлінеді. Бірінші топ 30 пара жаттаған қарилар. Екінші топ 15 пен 29 пара арасында жаттағандар. Үшінші топ 1 пара мен 14 пара арасында. Төртінші топ 1 параға дейін жаттағандар. Оқу мерзімі 2 жыл. Осы мерзімде тәрбиеленушілердің басым көпшілігі Құран кәрімді толық жаттап қари болып шығады. Білім ақысы негізде беріледі. Орталықта шәкірттер 3 мезгіл тамақтандырылады. Жексенбі күні толық демалыс күні. Шәкірттерге бос уақытта жеке жұмыстарымен спортпен шұғылдануға мүмкіндік жасалған. Орталықта футбол алаңы бар. Бізде балдар күніне 10 сағаттың шамасында Құран жаттайды. Сол балдарды жаңа Құран таңғы ұйқыдан тұрған кезде, бас таза болып тұрған кезде Құран жақсы кіреді адамға. Сол себепті біз балдарды ерте оятамыз, сағат 6-дан 6:30-дан оятамыз таң намазынан алдын. Одан кейін балдарымыз жаңа таң намазына дейін 1 сағат, 1,5 сағат Құран қайталап, бір күн алдын жаттаған Құран қайталайды. Содан кейін таң намазын оқып болғаннан кейін таңғы асты ішеді. Таңғы асты ішіп болғаннан кейін балдар қайтадан сағат 8:30-да Құран сабағына кіреді. Құран сабағы бізде түскі уақытқа дейін, 12:30-ға дейін 4 сағат жалғасады. Арасында 10 минут, 15 минуттық демалыспенен. Одан кейін Құран сабағы 12:30-дан бастап түскі сағат уақытқа дейін түскі ас. Балдар түскі намазды оқып болғаннан кейін тағы да асыр намазына дейін 3 сағаттың көлемінде тағы да Құран жаттайды. Асыр намазынан бастап шам намазының аралығы 2 сағаттың көлемінде балдарға күнделікті демалыс береміз. Ол уақытта осы мына былтыр ғана осы бітірді мына стадионды. Осы стадионда балдарымыз жаңа доп ойнайды. Енді шам намазынан кейін балдарымызға құптан намазына дейін балдарымыз 2 сағат, 3 сағаттың көлемінде тағы да Құран қайталайды. Құптан намазын сағат 9:30-да оқимыз. Содан кейін балдар жатып демалады. Балдар 8 сағаттың көлемінде жатып демалып, ұйықтап демалады. Пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың игілігімен сәлемі болсын, Құран оқыңдар. Өйткені қиямет күні ол өз иелеріне шапағатшы болып келеді десе, тағы бір хадистерде Құран қарайған жүректерге нұр береді, Алламен сөйлескісі келген адам Құран оқысын дейді. Бұл Құрандағы 114 сүрені жаттап, 6666 аятты жадына тоқитындарға Алла тарапынан дайындалған сыйлықтың бір шеті ғана. Кім Құранды жаттап және өзгелерге үйретсе, ол ең жақсылары. Көрдіңіз бе? Иншалла мақсатымыздың бірі осы. Және де Алла Тағала осы Құран арқылы бір қауымды жоғарылатады, басқа қауымды төмендетеді. Сол үшін де Құранды жаттап, оған амал етсеңіз, берік болсаңыз, Алла Тағала сіздің дәрежеңізді көтереді. Ауырып қалсаңыз, шифа береді. Дүние керек болса, Уақиға сүресін оқы дейді, дүние болады дейді саған. Сол үшін Құран бүкіл мәселені осы дүниенің және о дүниенің мәселесін шешіп береді. Сол үшін де Құран мен үшін ол өмірде өмір сүру. Мен үшін Құран Алланың кәләмі, одан артық білім жоқ. Және де жаңағыдай айтқандай, Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям атта ең жақсы сыйлық әке-шешеге ол Құран жаттап амал ету, өйткені тәш кигізесің. Негізі осы қысқа мақсатым. Жоғарыда атап өткеніміздей, елімізде қарияларды дайындайтын орындар көбейіп келеді. Өйткені қоғамда бұл нығметке деген сүйіспеншілік, Құран жаттау, Құранды көтеріп жүру арқылы Алланың ризашылығын табуға деген құштарлық, рухани сұраныс арта түскен. Ондай жерде қари, хафиз болуға деген ұмтылыс жоғалмаған емес. Бүгінгі айтпағымыз осы. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.